Рахмет, Любовь, жаңа уақытын алда айтары көп, арна қосулы болсын, армысыздар. Енді рет-ретмен Қарағандыдағы уланған балалардың бойына уытты зат тараған болуы мүмкін. Мамандар осындай ұғарымға келіп отыр, дегенмен нақтысын сот медициналық сараптама көрсетеді. Бүгін үкімет отырысында бұл мәселе күн тәртібінен тыс көтеріліп, премьер-министр құзырлы орган басшыларына тапсырма берді. Нысаналы ғыл тарқатып айтып береді. Қарағандыдағы оқыс оқиғаның нүктесі қойылмады. Мұрттай ұшқан 14 баланың неден ұшынғаны әлі нақты емес. Мамандар әзірге тек шамалап отыр. Токсикалық заттан улануы мүмкін, ал тамақ пен инфекциялық ауруларға қатысты күдік мүлде расталмаған. Біздің медицина саласындағы бар аппараттармен тексерілді. Соның ішінде Астана қаласындағы да атомдық хроматограф аппаратымен тексергенде балдардың қанынан қазір өздерінің алып жатырған психотроптық дәрілерінің іздері табылды. Сот медициналық сараптама қызметінде көптеген химиялық, токсикологиялық заттарға сараптама жасалатын болғандықтан барлық балдардың анализдері сол жерге жіберілді. Ол қызметтің айтуынша бір айдың ішінде анализдердің қорытындысы шығарылатын болады. Арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығынан ауруханаға 14 бала түскен еді. Өрендердің екеуінің жағдайы өте ауыр. Неврологиялық және интоксикациялық синдромы бар, әрі тыныс алуы баяу. Тағы төртеуі жансақтауда жатыр. Бір ұлдың көз жұмғанын айтқанбыз, ал жетеуінің беті бері қарады. Ажар Генет қызы, балаларды барлық қажетті дәрігерлік көмекпен қамтамасыз етіп, ауруханадан шыққаннан кейін де олардың жағдайын ерекше бақылауда ұстаңыздар. Орныңызға отырыңыз. Әкімдіктер интернаттық медициналық әлеуметтік мекемелердегі балалардың қауіпсіздігін бақылауды күшейту қажет. Қазір сот медициналық сараптама жүргізіліп жатыр. Диагноздан бөлек оқиғаға кінәлілер де анықталу керек. Үкімет басшысы Ішкі істер министрлігіне тергеу амалдарына мұқият болу тапсырды. Нысаналы Ығыл, Райымбек Биғожаев, Жібек жолы. Астанада 10 жасар оқушының үстіне футбол қақпасы құлады. Зілдей темір басына тиген бала сол жерде тіл тартпай кетті. Қайғылы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кәмелетке толмаған жеткіншектің өліміне кімнің кінәлі екені мән-жай анықталғаннан кейін белгілі болады, деді оқу ағарту министрі. Сондай-ақ ол еліміздегі барлық білім мекемелерінің спорт алаңдарын, құрал жабдықтары мен қауіпсіздік шараларын тексереміз деп отыр. Қазір министрлік тарапынан білім басқармасы, тиісті бала құқықтарын қорғау комитеті, ата-аналарменен кездесу, жалпы бұл бағыттағы жүріп жатқан жұмыстардың барысымен қадағалауда ұстап отыр. 37-45 ұлттық стандарты бар, ол спорт қақпаларына қатысты талаптар. Соның ішінде атап өтсек, мысалы, торды бекіту кезінде жаңағы футбол қақпасы жерге бекітілу керектігі айтылған. Елімізде спорт нысандарын салуды жоспарлауда белгілі стандарттар бекітілген. Алайда оны қолдану-қолданбау әр мекеменің құзырында көрінеді. Үкімет отырысында су тасқыны кезеңіне дайындық мәселесі де қаралды. Төтенше жағдайлар министрінің айтуынша, көп жағдайда жергілікті әкімдер мен әкімдіктер сылбыр қимылдайтын көрінеді. Мәселен, биыл 1072 ауылға су астында қалу қаупы төніп тұр. Сырым Шәріпханов қаржы бөлінген, бірақ қимылы баяу аймақтарды тізіп шықты. Шымкенттегі Бозарық арнасына күрделі жөндеу жоспарланған, бірақ жауапты мекеме тек техникалық тексерумен шектеліп отыр. Қызылорда облысының қамында көңілден шықпайды. Үш жыл бойы Сырдарияның саласын тазартуға бөлінген бюджет қаражатын игермей келеді. Биылға да күмән бар, деді министр. Жобалық сметалық құжаттарды уақытылы дайындалмайды екен. Батыс Қазақстандағы Жайық және Дерқұл өзендерінің жағалауын нығайту, кіші Быковка өзеніндегі бөгеттерді бекемдеу ісі тым баяу жүріп жатқан көрінеді. Ал экология және табиғи ресурстар министрлігі Ақмола облысындағы Есіл контрегуляторының құрылысын кешіктірді. Арнайы құжаты жылға жуықтады, әлі дайын емес. Осындай салғырттықтың салдарынан биыл Батыс Қазақстанда 210 үй, Ақтөбе өңірінде 89 үй, ал Қостанай облысында 44 баспана су астында қалды. Шығынды қолдан жасап отырмыз, деп төтесінен айтты төтенше жағдайлар министрі.
Бұл ретте Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарында 46 тұрғын үй тұруға жарамсыз деп танылды. Нәтижесінде Ақтөбе облысында әкімдігі 24 үй тұрғызса, Батыс Қазақстан облысында 16 үй салынды. Жалпы 1,3 миллиард теңге жұмсалды. Жыл сайын ықтимал қауіп пен үлкен материалдық шығынға ұшырағанша, осы қаражатты бүгін ескерту үшін пайдалануға болатын еді. Ал Риддер жылу электр орталығында жөндеу жұмыстарының жартысына жуық аяқталды. 6 қазандықтың 3-еуі қыркүйекте іске қосылуға тиіс, ал қалғандары қыс жақындағанда жұмыс істей бастайды. Нысанның жылыту маусымына дайындығы қандай, толығырақ тілшіміз тарқатады. Қазір жылу электр орталығында бір мезгілде 6 қазандық пен қосалқы құрал жабдықтар жөнделіп жатыр. Құбырларды бөлшектеу аяқталуға жақындады. Алда ең қиыны, яғни құбырларды ауыстыру жұмыстары күтіп тұр. Менің ойымша қазір ең қиын әрі жауапты кезең. Құбырлар дайындалып жатыр. Оларды орнату үшін бригадалар күшейтіліп, жұмысқа адамдар қосылу үстінде. Жылу электр орталығынан бөлек қалада 2 шақырымнан астам құбыр жаңартылады. Мұның бәріне үкімет резервінен 8 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Жылыту маусымы болса жақындап қалды, сондықтан жұмыс жан-жақты күшейтілмек. Қазір қала бойынша түрлі учаскелерде 400-ге жуық адам жұмыс істеп жатыр. Жөндеу жұмыстары басшылығының айтуынша, келесі аптада олардың саны 500-ге жетеді. Өткен қыста орталықта тоқтаусыз апаттар болып, халық жылусыз қалып, Риддер мұзғалаға айналып еді. Кәсіпорынның өзі қарызға батты. Бір жыл ішінде басшылық 2 рет ауысты. Жаңа қожайын 5,5 миллиард теңгеге жуық қарызды өтеуге уәде берді. Еңбек инспекциясы ұйым қызметкерлеріне өткен айлардағы барлық жалақылары төленіп қойғанын айтады. Ал жеткізушілердің қарыздары бірте-бірте өтеліп жатыр. Аружан Серік, Жанар Асылханова, Жібек жолы. Елде орташа жалақы көтерілді. Ұлттық статистика бюросының дерегіне сүйенсек, қазір Қазақстандағы айлық орта есеппен 365.502 теңге. Алайда бұл сомаға салық, зейнетақы секілді барлық аударымдар кіретінін естен шығармаған жөн. Сонда әрбір маман шамамен 290.000 теңге алатын көрінеді. Өңірлер бойынша Атырау облысы көш бастап тұр. Мұнда орташа жалақы шамамен 575.000 теңге. Екінші орында айына 531.000 теңгемен Маңғыстау тұр. Сонда Ұлытау, Астана мен Алматы халқы орта есеппен 450.000 теңге жалақы алатын көрінеді. Кәсіпорындар мен ұйымдар 90 сайын ұсынатын статистикалық есептілік негізінде қалыптастырылады. Жалақының мөлшерін есептеу үшін кәсіпорындардағы есептелген жалақы қорының сомасын осы кәсіпорындардағы қызметкерлердің нақты санына бөлу қажет. Айта кету керек, қазір 200.000 Қазақстан азаматы шетелде жұмыс істеп жүр. Отандастарымыздың дені Оңтүстік Корея, Түркия, Біріккен Араб Әмірліктері, Ұлыбритания сынды елдерді таңдайды екен. Ал біздің елде 15.000-ға жуық шетелдік азамат нәпақа тауып жүр. Қазақстанға қоныс аударғандардың басым бөлігі еңбекке қабілетті жаста. Көбіне олар ТМД елдері Қытай және Моңғолиядан келеді. Еңбек министрлігінің мәліметінше тұрақты тұруға қалғандардың техникалық, экономикалық, педагогикалық және медициналық жоғары білімі бар көрінеді. Сондай-ақ жыл басынан бері ел ішінде қоныс аударғандардың саны 160.000-нан асып жығылады. Бұл ретте ірі қалаларға көш тізгінін бұрғандардың үлесі 40%-ға жуық. Жалғастырамыз, Қазақстанда қайтыс болған 15.000 азамат баспана кезегінде тұр. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің өкілі мәлімдеді. Жалпы елде баспана кезегінде тұрған 230.000-нан астам адамның құжаты заң талаптарына сай емес. Мысалы, 96.000 азаматтың өз баспанасы болса, 530 үміткер Қазақстан азаматы болмай шықты. Қазір шамамен 650.000 адам тізімде тұр. Кейінгі 10 жылда кезек 6 есе ұлғайған. Бұл қазір бұл Шымкент қаласы. Бұл жерде бізде 50.506 азаматымыз кезекте тұр. Екінші орында бізде келатқан ол Түркістан облысы. Үшінші орында бізде Астана қаласында 46.000 бізде халқымыз тұр. Сосын Алматы қаласында 41.000 дейді, 41.366, сосын Жамбыл облысында 39.961.
Түркістан облысында бұйыл 57 елді мекенге көгілдір отын тартылады. Нәтижесінде өңірде ауылдарды газбен қамту деңгейі 63%-ке жетеді. Көптен күткен алау Келес ауданындағы Бәйтерек және Жамбыл елді мекендерінде тұтанды. Жылдар бойы от жағып күл шығарып келген тұрғындардың қуанышын тілшіміз Нұркен Әкімхан бөлісіп келді. Осыған дейін Бәйтерек және Жамбыл екі ауылындағы басты мәселе көгілдір отын болып келген. Көмір тасып күл шығару машақатын тартқан қос елді мекен халқына газ жүйесін тарту жұмыстар осыдан 3 жыл бұрын басталыпты. Нәтижесінде 544 абонент көгілдір отынды пайдалану мүмкіндігіне ие болды. Біз қашан 68 жылдан бері көмір жағып келіп отырмыз, күл алып келіп отырмыз, тезек істеп келіп отырмыз. Міне оның бәрін енді ақырын әйтеуір Аллаға шүкір деп осы газге жеткенімізге шүкіршілік айтамыз. Жауапты сала мамандары ауыл тұрғындарына табиғи газды пайдалану кезіндегі қауіпсіздік ережелері жазылған ескертпе парақшаларын таратты. Қазір газ жүйелерін алдағы қыс маусымына дайындау жұмыстары да қызу атқарылып жатыр. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың мынау ауылға, ауданда, ауылдық елді мекендерге көңіл бөлу жөніндегі 23-27 жылғы тұжырымдамасында осы сельский ауылдық елді мекендерді абаттандыру, соған жағдай жасау жөнінде тапсырма берген болатын. Сол тапсырманың негізінде облыстық әкімшіліктен бізге қаражаттар бөлініп, мынау Қошқарата елді мекенінің бүгінгі күні Бәйтерек және Жамбыл ауылдық округтарына газды қосып отырмыз. Жалпы Келес аудандағы 83 елді мекенде 133753 тұрғын тұрады. Бүгінгі күні ауданда 65 елді мекен табиғи газбен қамтылған. Биыл аудан бойынша тағы 6 елді мекенді табиғи газға қосу жұмыстары жүргізілуде. Бұл бірінші кезекте аудан тұрғындарының тұрмысының түзеліп, ауыл аймақтағы инфрақұрылымның шағын және орта бизнестің дамуына жол ашатын болады. Нұркен Әкімхан, Жібек жолы, Түркістан облысынан. Таразда мектеп оқушылары жүрек ауруларын алдын ала анықтайтын смарт-сағат ойлап тапты. Құрылғы адамның температурасын, жүрек қағысы мен қан қысымын анықтайды. Қауіп төнген жағдайда белгі береді. Нұржан Қадырәлі тарқатады. Дулат пен Әдия облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған лицейдің оқушылары. Жас өнертапқыштар республикалық ғылыми байқауларда топ жарып жүр. Ойлап тапқан смарт-сағат науқастардың уақытын үнемдеп, дәрігерлердің жұмысын барынша жеңілдетуге бағытталған дейді. Олар бұл құрылғыны аз уақытта жасап шығып, сынақтан өткізген. Бұл сағатты біздің жасағанымызға небәрі үш ай болды. Үш ай ішінде біз барынша ақпарат ізденіп, сағатымыздың алғашқы үлгісін жасап шығардық. Негізі бұндай аппаратта Қазақстанда жоқ. Алайда шетелде осыған ұқсас аппараттар бар, бірақ біздікінде негізбен осындай принциппен жұмыс жасайтын сағат әзірге жоқ. Смарт сағат адамның қандағы оттегі коэффициенті мен дене қызуынан бастап жүрек қағысына дейін анықтап береді. Ал науқастың жағдайы ауырлаған сәтте шұғыл белгі беріп, өздігінен жедел жәрдем шақыра алады. Құрылғы қосымшасы жасанды интеллект арқылы жұмыс істейді. Приложениені бізде GPS датчигі бар. GPS адам қалған жағдайда көрсеткіші төмендеген жағдайда бізде жақын туыстар мен емханаға бізде хабарлама жіберілетін болады. Осы құрылғыда дәрішкен туралы бағдарлама бар. Қандай дәріні қашан ішу керек, яғни тамақтан бұрын ба, тамақ кезінде ма, либо тамақтан кейін ба, қанша дәрі ішу керек және оны күніне қанша рет ішу керек деген жазылған болады. Өнертапқыштар алдағы уақытта құрылғының көлемін кішірейтіп, сақина түрінде жасап шығаруды жоспарлап отыр. Бастапқыда ата-аналары мен ұстаздары қолдау көрсеткен, енді тың жоба жергілікті емханаларда тәжірибеден өтетін болды. Нұржан Қадырәлі, Сержан Темірбек, Жібек жолы, Жамбыл облысынан. Кейде тарихты оқып отырып, тарихи фильмдерді көріп отырып, сол кезеңнің бірақ шыққың келеді. Енді ол да мүмкін, себебі отандасымыз Олжас Серікұлы «Қазақ елі» атты виртуалды ойын жасап шығарды. Көзілдірікті кигенде алдыңыздан мәзір шығады. Алты кезеңнің бірін таңдап, сақ дәуірінен болашаққа дейін барып келе аласыз. Кезеңнен кезеңге өту үшін логикалық шарттары да бар. Жобаны жүзеге асыруға жарты жыл кеткен. Қазір біз жасаған 6 бөлмемен 6 кезеңмен бұл шектеліп қалмайды. Әр 90 сайын 3 ай сайын біз жаңартып, жаңа мысалы біз тарихтан көрсек, біз соғыс алаңдарын көреміз. Мысалы Томирис киносы, біз соғыс алаңын көреміз. Тақта отырған патшайым, сосын хандардың жағы әр тайпаның басшылары жиналатын белгілі бір ғимаратты ғана білеміз, қалғанын біз білмейміз. Соның барлығын визуализация жасау біздің басты мақсатымыз. Қымбат көрермендер, мендегі ақпараттар легосымен тәмам. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.